Тоғызқұмалақ – терең ойды талап ететін ұлттық ойындардың бірі. Бұл ойын ақыл ойды дамытып қана қоймайды, ол тәртіпке үйретеді. Қазақи аңыздарға сенетін болсақ, бұл ойынды қарапайым қойшылар ойлап тапқан. Археолог ғалымдардың пайымдауынша, ойынның пайда болу мерзімі 4000 жыл шамасын қамтиды. Тоғызқұмалақ ойыны арнайы тақтада екі адам арасында ойналады. Ойын тақтасы 2 қазан, 18 отау, 162 құмалақтан тұрады. Ойын басында әр ойыншыға 1 қазан, 9 отауға 9-9-дан салынған 81 құмалақ тиесілі. Ойынның негізгі мақсаты – ойын шұңқыршаларындағы құмалақтарды жылжыту және олардың мүмкіндігінше көп бөлігін өз қазанына жинау. Бастаушы алғашқы жүрісін бастағанда өзі қалаған отаудағы 9 құмалақты алып, біреуін сол отауда қалдырып, қалғандарын солдан оңға қарай бір-бірлеп таратады. Құмалақтар өз отауларынан артылып жатса, қарсыластың отауларына түседі. Егер бастаушының соңғы құмалағы қарсыластың отауына түсіп, ондағы құмалақтар санын жұп қылса, сәйкесінше сол отаудағы барлық құмалақтар бастаушының қазанына келіп түседі. Ойын кезегі қарсы тарапқа өтіп, қостаушы да өз отауларындағы құмалақтарды таратуды бастайды. Нәтижесінде кемінде 82 құмалақ жинаған ойыншы жеңіске жеткен болып есептеледі.